Семей ормандағы өртке қатысты сот үкімі шықты. Оған сәйкес Қазавиаорманқорғау компаниясының бас директоры экология министрлігіне 161,5 миллиард теңге төлеуге міндеттелді. Бұған қоса 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Еске салсақ, былтыр мемлекеттік резерв аумағында шыққан өрттен 66 мың гектар орман тып-тыйпыл болған еді. Қызыл жалынмен күрескен орман шаруашылығының 14 қызметкері мен бір тракторшы қаза тапқан.